Дамира Сарбетова, Федоров ауданына қарасты Пешковка елді мекендегі орта мектептің 10-шы сынып оқушысы. Бойжеткен қазірден бастап қайырымдылыққа өз. Дамира еріктілер тобының мүшесі. Облыс көлеміндегі барлық игі бастамаларға белсенді түрде атсалысады. 3 жасар Аружан Нұржановаға қол ұшын созған бастамаға да үн қосқан. Аружан біздің жерлесіміз, Федоров ауданының тумасы. Бұл бүлдіршін саркома қатерлі ісігіне шалдыққан. Жақында ғана ем-домға қажетті қаржыны жинап тапсырдық. Аружан ем қабылдау үшін Германияға ұшты. Денсаулығы тезірек оңалып, қатарға қосылатынына қатты сенеміз, дейді ерікті Дамира Сарбетова. Будем надеяться на то, что она выздоровеет и будет также принимать активное участие в жизни нашего района. Иван Лунев та орта мектептің оқушысы, 15 жаста. Ол өзінің әріптестерімен бірге мүмкіндігі шектеулі жалғызбасты жандарға қол ұшын созуды жақсы әдетке айналдырған. Олардың айтуынша, ертеректе көмекке мұқтаж жандарды іздеп сабылса, қазір олардың көмектеріне жәрдем күткен жандар өздері іздеп тауып жүгінуде. Біз топ жасақтап адамдарға көмектесеміз, тіпті үй ішіндегі жөндеу жұмыстарында тындырып тастаймыз, дейді Иван Лунев. С группой собираемся, помогаем людям, делаем ремонт, смотря что нужно по необходимости. Например, сломалась калитка, нужно помочь. Собираем людей и идем помогать. Федоров ауданында жыл сайынғы дәстүр бойынша жастар форумы өтті. Салтанатты шараның аясында Дамира Сарбетова мен Иван Лунев та марапатталды. Форумға 14 пен 29 жас аралығындағы жасөспірімдер қатысты. Нұр Отан партиясы Федоров ауданы төрағасының орынбасары Рамиль Валеевтің айтуынша. Кез келген мемлекет келешекке айқын жоспары құру үшін жастарды тәрбиелейді. Себебі жастар барлық мемлекеттің бекем болашағы. Форум ұйымдастырушыларының айтуынша, соңғы уақытта еріктілердің қатары толыға түскен. Сондай-ақ аталмыш ауданда аса ауыр дертке шалдыққан балдырғандарды қолдауға арналған қор осы жылы жасақталған.